Армысыздар, құрметті ағайын, эфирде жаңару мен жаңғыру жолында бағдарламасы, студияда журналист Сайра Қажыоспанқызы. Біздің бүгінгі хабарымыз 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап күшіне енетін әлеуметтік кодекске арналады. Студиямыздың қонағы Абай облысының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқарма басшысы Айнұр Сұлтанова. Айнұр Оралқызы, студиямызға қош келдіңіз. Әлеуметтік сала жасыратын жоқ, өте бір күрделі салалардың бірі болып келеді. Өйткені ол біздің қоғамымыз әрбір азаматқа қатысты, бала кезінен жаңағы өмірден өткенше деп айтсақ болады. Десекте, бүгінгі таңда әлеуметтік сала қызметкерлерінің алдында қандай міндеттер тұр? Хабарымыз содан бастасақ. Рахмет, қош көрдік. Енді өзіңіз атап өткендей, әлеуметтік сала бір үлкен және ауқымды ауыр салалардың бірі болып табылады. Жалпы біздің әлеуметтік басқарманың алдында тұрған міндеттердің бірі, енді атауда атап өткендей, азаматтарды жұмыспен қамту, әлеуметтік халықтың әртүрлі топтары мен санаттарына сапалы әлеуметтік қызметтер көрсету, және де жалпы бұның барлығы кешенді түрде өткізу, атқару біздің негізгі міндеттеріміз бен алдымызда тұрған тапсырмамыз болып табылады. Енді мынау мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының өзі әлеуметтік көмектің атаулы және барынша нақты болу жөнінде үнемі айту керек, үнемі әрбір жаңағы елдің алдына шыққан жолдауларында айтып өтеді. Өйткені осы жақында ғана осы әлеуметтік экономикалық даму туралы кеңесте мынау парламенттің алдағы уақыттағы міндеттері мәселесінде де осыған тоқталып өткен болатын. Жалпы әлеуметтік көмектің осы нақты және атаулы болуын қамтамасыз ету мәселесі қандай деңгейде жүріп жатыр? Енді өзіңіз атап өткендей, ең бірінші бұл мемлекет басшысының қойған тапсырмасы аясында атап өтетін ол осы жалпы әлеуметтік еңбек саласын цифрландыру, соны тереңдету жөніндегі жұмыстарды жалғастыру. Өздеріңіз естіп жүрген боларсыздар, осы қаңтар айынан бастап отбасының цифрлық картасы енгізіліп жатыр. Яғни бұны қысқаша түсіндіріп өтсем, ол осы отбасы цифрлық картасының басты міндеті ол әлеуметтік көмекке мұқтаж азаматтарды анықтау, тәуекелдердің алдын алу және әлеуметтік көмекті проактивті түрде форматта өткізу. Яғни қарапайым тілмен айтсақ, бүгінгі күнде сіз қандай да бір әлеуметтік қызметті алу үшін алдын ала барып білесіз, иә? Мысалы ретінде бала дүниеге келгенде сіз барып жергілікті органдарға құжаттар тапсырасыз. Мысалы бала босанған жерінде сол жердегі әлеуметтік қызметтерге құжат тапсырады. Ал қазір осы отбасының цифрлық картасы әлі де қызметтер жұмыс жасалып жатыр, толықтай біткеннен кейін. Мысалы, сіз бала дүниеге келген бетте сізге хабарлама келіп тұрады. Яғни, сіз қандай көмек үкіметтен ала аласыз деген. Яғни, бала дүниеге келгенде төленетін арнайы көмектері бар, сол сізге уже келіп тұрады алдыңызға, хабар келіп тұрады SMS ретінде. Бұл жұмысты пилоттық режимде осы жыл басынан бастап, жалпы осы әлеуметтік еңбек саласында мемлекеттік қызметтердің 10 түрі бар. Енді оның республикадан тура алатын түрлері бар, сонымен қатар жергілікті жерде көрсетілетін әлеуметтік көмектер бар. Соны пилоттық ретінде 4300-дей адам осы біздің облысымызда SMS хабарлама алды. Яғни біреуге мүгедектігі бойынша, мысалы, ол кісіге мүгедектік орнатқаннан кейін, тіркелгеннен кейін, иә, ол кісіге өзінің зейнетақысы бар, алатын әлеуметтік кепілдемелері бар, сол туралы есіміз кетеді. Мысалы, бір адам жұмыссыз болып, қалды делік, иә, жұмыстан шықты, ол кісіге
ондай белгілі болғаннан кейін, осы цифрлық картаның арқасында, ол адамға есеміз келеді. Ол үшін сіздерге тіркелу керек пе, міндетті түрде? Жоқ, ол кісінің цифрлық карта деген, яғни ол жерде бүкіл осы Қазақстанның отбасының мәліметтері бар. Ақпараты бар, иә, ол әр банк десек болады, дұрыс айтасыз. Ол әрбір мемлекеттік органдардың базасынан жинақталған. Мысалға, білім басқармасы, жас, мысалы, баланың туған күнінен бастап, қарттық, зейнеткерлық, сол жерге шыққанға дейін. Мысалы үшін, бір айдан кейін, үш айдан кейін зейнетақыға шығатын, зейнеткерлікке шығатын адамға сіз құжатыңыз жинаңыз. Мысалы, зейнетақыңыз уже тағайындалса, сізге есеміз келіп тұрады. Сіз осындай, сізге осындай төлемдер төленеді деп. Шығасыз деген сияқты сондай. Мысалы, әлеуметтік көмек алатын бар ғой, АСП дейміз, иә, өзімізше қысқаша айтқанда. Сол адамдарға да, мысалы, олардың несіне байланысты өздерінің есептелінеді ғой, әр адам басына шаққанда, егер ол кісіге ол әлеуметтік көмек тағайындалған болса, тоже СМС ретінде келіп тұрады. Ол кісі оны проактив түрде қолдаймын деп СМС-ке жауап беруге болады. Немесе сол бұрынғыдай дәстүрлі түрде келіп тағы да құжаттарын тапсыруға болады. Ол пилоттық жоба емес, уже іске қосылды. Ол іске қосылып, просто пилоттық ретінде осындай СМС-тер жіберілді. Енді тексеріп алуымыз керек қой. Қалай жұмыс істейтінін деген сияқты. Сондықтан да жыл басынан осындай 4300 адамдай СМС алды. Сандық формат әлеуметтік салада бірқатар жаңағы оң өзгерістер әкеп, біздің өмірімізді барынша жеңілдетуге. Иә, сіздердің салаларыңыз тағы бір маңызды жаңалық бұл жалпы мынау әлеуметтік кодекске қатысты екен. Енді ТМД елдері тәжірибесінде алғаш рет еніп отырған бұл құжат нені қамтиды? Оның мәні неде? Енді әлеуметтік кодекс ол барлық осы біздің әлеуметтік салада көптеген заңдар мен оған қатысты актілер бар. Соның барлығы осы әлеуметтік кодексте жинақталған. Яғни сіз отырмайсыз, я мысалы мен мысалы жұмыссыз болсам қай заңға қай документтен құжаттан іздеймін деп барлығы осы сөз кодексте белгіленіп көрсетілген. Яғни адамның жаңа өзіңіз айтқандай мемлекеттік қызметтер алуын жеңілдетеді. Бір жерден кодекс аты да бар, иә, яғни бір жерден түгел өзіне қажетті құжаттар мен мәліметтерді ала алады. Жаңа өзім атап өткендей адам туғаннан бастап кәмелет толғанға дейінгі әлеуметтік қолдау, одан кейін еңбекке қабілетті жастағы жұмыспен қамту, еңбек қауіпсіздігі, әлеуметтік сақтандыру іс-шаралары және жасыл ойғана қатысты қолдаулардың барлығы осы құжатпен реттелетін болады. Бұл әлеуметтік кодекс осы 1 шілдеден бастап күшіне енеді. Осы алдыңғы аптада мемлекет басшысы оған қол қойды. Мысалы үшін әлеуметтік кодексте өмірлік қиын жағдайға тап болған адамға көмек деген бір бабы дейміз ба, бар екен. Жалпы ол қандай жағдайда айтуға болады? Енді өмірлік жағдайға тап болған адам жұмыссыз қалған адам. Ол да өмірлік жағдайға тап болған. Немесе әртүрлі жағдай болады, мысалы үйсіз қалды десек те болады. Ата-анасын қараусыз да қалды деген балалар болады. Мүгедектік алған ол да өмірдің қиындығына тап болған адамдар осы жағдайды атап айтуға болады енді мысалы ретінде. Соларды атаулы міндетті көмек көрсету мәселесі. Иә, бұл енді көмектер бүгінде көрсетіліп жатыр ғой, бірақ соның барлығы бір жерге топтастырылып және де жалпы әлеуметтік салада бұдан басқа да жаңа жаңалықтар енгізіліп жатыр осы әлеуметтік кодекс шеңберінде. Мынау мемлекет басшысының әлеуметтік кепілдіктер шынымен мұқтаж адамдарға жаңағы солардың пайдасына қарау бөлу туралы тапсырма берді ғой. Бұл қалай іске асырылады? Кейде осы дүниені оқыған кезде мұқтаж емес адамдарға ақша бөлініп кетті ма дегенде ой туындайды. Яғни бұл жерде мысал ретінде айтатын болсақ, яғни сіз жұмыс жасап жүрген адам болсаңыз және жұмыссыз жүрген адам болсаңыз жаңағы мысалы балаларды мысалға даже не ретінде айтсақ, бала дүниеге келгеннен кейін ата ана кім мамалар, яғни мамасы ата анасы 1.5 жасқа дейін не алады, көмек алады, иә, осы әлеуметтік кодекстің шеңберінде ол өзгеріске енді. Бұрын 1 жасқа дейін алатын болса, енді 1.5 жасқа дейін алады. Бұл жерде егер бұрын жұмыс жасап жүрген адам болса, яғни қызмет еткен адам болса, оған
осы қаржының жартысы республикалық және жергілікті бюджет және әлеуметтік сақтандыру қоры дейді ғой, содан төленеді. Яғни ол адамның алатын көмегі жоғарырақ болады. Егер сен бұрын жұмыс жасамасаң, онда осы үкіметпен бекітілген ғана қаржыны аласың. Яғни өзің жұмыс істегің келмейді ғой, иә, қандай да бір нені. Және бұл жерде мемлекет басшысы айтып отырғаны, енді еңбек адамы деп бүгін айтып жүр ғой, бір жерде сызып астын дегенде. Яғни еңбек жасау үшін бүгін күнде жалпы мемлекет тарапынан әртүрлі көмек түрлері бар. Мысалы, субсидия алатын жұмыс орындары, уақытша жұмыс орындары. Көп адамдар ресми қызметке еңбек еттік, ал былай үйде отырып жұмыс істесек, оны еңбек деп көп жағдайда өздері де солай санамайды, солай қалыптасып кеткен. Бұл бір жағы жаңағы масылдық көңіл күйді тұрғызады. Мысалы, мен бір жерге тіркеліп, жұмыссыз ретінде тіркелсем, әлеуметтік жәрдем аламын дейді. Сөйтеді, тіпті өз үшінде бір бақша егіп, мал асырап, сиыр сауып, сүтін сатып, или оның өнімдерін базарға шығару секілді нәрселерге жаңағы мән бермейді. Әлеуметтік көмекті жаңағы үкіметтен алатын тиын тебенді кәдімгідей бір семьяның асыраушының жалақысындай көреді. Иә, дұрыс айтасыз. Осы көңілге де қалай осы біз аламыз? Мынау әлеуметтік кодекс дейміз, түрлі әлеуметтік жәрдемдер дейміз, халықтың осы бір масылдық көңіл күйіне теріс ықпал етіп жатқан жоқ па? Жоқ, жалпы сол қазіргі әлеуметтік, біз ара жігін ажыратуымыз керек пе, нақты кімге керек, нақты кімдерді қолдауымыз керек деген нәрседе. Иә, жаңа мысалы бұл жерде, яғни үкімет, жұмыс беруші және жұмыс істейтін адам арасындағы үшжақты жауапкершілік болады. Яғни сіз айтқандай, егер өзі жұмыс істейтін адам уақытылы төлемдерін төлеп отырса, иә, яғни мемлекет өз жағынан беретін кепілдіктерді қарастырып отырса, жұмыс беруші де өзі төленеді ғой, енді еңбек шартынан тұрғаннан кейін. Сол қызметтерді біз уақытылы дұрыс жұмыс атқарып отырсақ, ертең адам қиын жағдайға тап болған кезде жаңағы әлеуметтік сақтандыру қоры арқылы берілетін кепілдеме көмектерді ала алады. Яғни бұл жерде үш жақты адамдардың жауапкершілігіне шақырады. Енді әр адам өз құқығын білу керек қой, солай ғой. Мысалы, қара жұмыс деп жатады, немесе черный нал дейді, иә, сондайларды да қысқарту керек. Мысалы, шын мәнінде ол жерде ол адам мысалы 150 000 жұмыс істеп жүрсе, еңбек шартында 100 000 ғана көрсетіледі. Оған адамдар келісіп жүре береді. Ал ертең зейнеткерлікке шыққанда оның барлығы тек қана сол 100 000 жиналған кепілдеме сумманы ғана ала алады ғой. Осындай адамдарды біріншіден өздерінде жауапкершілігіне шақырады. Жас кезінде еңбек етті, жаңағы кәртегенде міндет еткен нәрсе ғой. Барынша мүмкіндікті пайдаланып жаңағы сенеттің бейнетін көргің келсе дейді ғой, өзіңді бүгін жас кезінен бастап сол жұмыс берушілеріңді де тәртіпке шақырып, қажетті заңды түрде өзіңізге белгіленген төлемдерді сұрауға міндеттісіз. Мынау зейнетақы жүйесі қалыптаспай, әлеуметтік кодекс қабылданбай тұрып, біздің халықтық философияның өзі ұлттық адамды жас кезінде барынша еңбек етіп, қамсыз қарттықты қамтамасыз етудің алдын алуды үндеген ғой. Енді мынау әлеуметтік кодекске қарап отырсақ, мемлекеттік қолдаудың парадигмасы түбегейлі өзгеріп кеткен секілді. Мені мысалы үшін цитата келтірейін: әлеуметтік қолдау қиын жағдайға тап болған азаматтарға төлем беруге емес, оның алдын алуға бағытталады деген нәрсе бір ерекше назарымды аударды. Бұрын ол жоқ болған секілді. Бұл қалай мысалы үшін алдын алу деген нәрсені қалай түсінуге болады? Мысалға, яғни сол адам сол жағдайға тап болғанша соны алдын алу дейді, мысалы. Мысалы ретінде келтірейін, бұл жерде құлағында ақау бар балаларға, иә, мысалға есту аппараттарын мүгедектік алғанда ғана емес, яғни уже инвалидность алып жатады ғой, сол кезде ғана емес, ол баланың сырқаты анықталған күннен бастап беру көзделеді осы әлеуметтік кодекс шеңберінде. Бұл өз кезегінде балаларды толық естімей қалу дәрежесіне жеткізбей, яғни алдын алу. Енді бір мысал жасыратын жоқ, әсіресе ауылды жерлерде бұндай нәрсені қатты елемейді, жеріне жеткізіп кезде ғана дәрі. Көбіне қазақшылыққа беріліп кетеміз, иә, мысалы балалар сөйлемей жатады, 3 жастан асты, 4 жастан асты деп жатады. Енді оны ата ана өз әр ата ананың енді
жауапкершілігіне байланысты ғой. Ал енді жаңа сіз айтқан сұрағыңызға осы, мысалы, бұрын тек қана бала міне инвалидность алып тұрған кезде ғана ол балаға осындай-осындай қажетті нелер, құралдар қажет деп нететін болса, ендігі бетте баланың уже сырқаты анықталған бастап, оған қажетті құралдарды тіркеп, алдына қандай көмек көрсету керек екенін көрсетілетін болады. Тағы да бір мәселе, мынау азаматтарды әлеуметтік қауіпсіздендіру жауапкершілігі. Бұнда қандай өзгерістер бар? Мемлекет жұмыс беруші және азаматтардың өзіне жүктеле ме, әлде бір басқа бір келісім шарттар бола ма? Жоқ, келісім шарт арқылы жүзеге асырылады дейді. Енді бұл жақ мәселе көмде еңбек инспекциясына қарай бағытталған. Еңбек инспекциясы бізде бақылайды жалпы осы шарттардың орындалуын, азаматтардың жұмыс берушімен азаматтардың арасында жүктелген міндеттерді қадағалау еңбек инспекциясы жағы бізде қадағалайды. Бүгінгі күнде электрондық жұмыспен қамту биржасы бар. Сол жерде барлық еңбек шарттары электронды түрде іске асырылу керек деп талап қойылып жатыр. Сандық формат бұрынғыда елде андамында сандалпай үйде отырып ақ сіздердің жаңағы бағдарламаларыңыз оған қалай еліну керек, қалай ие болу керек, нәтижесі деген секілді дүниелерді қамтамасыз етеді ғой. Тағы бір мәселе, мысалы үшін азаматтарды нәтижелі және формальды дейміз ғой жұмыспен қамтуды ынталандыру үшін мына мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан беретін төлемдерге қатысты. Бұл қандай төлем сонда? Осыны таратып анықтап айтып беріңізші. Енді жаңа жоғарыда тағы да айтып жаттық, яғни осы әлеуметтік сақтандыру қорынан жұмыс деген адамдар, мысалы ертең жұмыссыз қалып жатса, ол кісіге, яғни ол кісінің правасы, құқығы жоғарақ қорғалады. Яғни, мысалы, мен жұмыс істеп жүріп, бүгін жұмыссыз қалған болсам, менің еңбек ақымның 45% төленіп, ол 6 айға дейін сізге төленетін болады. Не, осыны айта кетуге болады. Осы жылдан бастап 6 айға дейін төленетін болады. Яғни сіз қандай да жағдаймен жұмыссыз болып қалдың осы бүгінгі күнде. Сонда сіздің еңбек ақыңыздың 45% осы мемлекет тарапынан. Ол жеке меншік нысанның түріне қарамайды. Осы қордың, иә. Өйткені қорға біз жұмыс істеп отырған кезде қорға ақша бөлінеді ғой. Сол қордан есебінен сіз жұмыссыз қалған кезде осындай 6 айға дейін 45 мың теңгеден аламыз деп. 45%. 45%. 45 мың дейміз, сіздің еңбек ақыңыз 45%. Бұл жаңа меншіктің санына қарамайды ғой, жеке меншік мемлекеттік. Қарамайды, егер соны айтып отырғаным сол ғой, жұмыс берушінің міндеті. Яғни ол жұмыс жасаған адамның түгел кепілдендірілген сақтандыру қорына төленетін төлемдері, зейнеткерлік қорына төленетін төлемдерін уақытылы төлеп отыру қажет. Ертең осындай адам жағдайға қалып жатқан кезде оның уақытша ғой, енді мысалы жұмыс тапқанша дейінгі қандай да бір күн көрісіне жарайтындай қажетті несін алып отыратындай. Шынында да бұл тыйымды тәжірибесіне енсе енетіндей бір әлеуметтік маңыз бар үлкен құжат екендігін осыдан ақ аңғаруға болады. Өйткені бір жұмысынан айырылған адамға отбасы өзі ағайындары ғана қалатын көмек көрсететін. Бұл шынында да біздің қоғамның анағұрлым жетіліп келе жатқандығын көрсетеді. Тағы бір мәселе осы топтың бірі ол мүгедектігі бар азаматтарға қатысты. Жасыратын жоқ, ауылда жүрген азаматтар қаладағыдай емес, жаңа мемлекеттік қолдаудың қандай түрі барын біле бермейді, соған жете алмайды. Жаңағы ары-бері құжат тасымалдау, жаңағы ауруханаға бару деген нәрселердің өзіне көп қиналады. Сондықтан олардың жаңағы қолдау мәселесі қалай? Енді бұл жерде біраз статистика тоқтай кетейік. Жалпы біздің облысымызда бүгінгі күнде 25 мыңнан астам мүгедектігі бар адамдар бүгінгі күнде тұрып жатыр. Яғни бірінші, екінші, үшінші топтағы барлық. Соның ішінде өкінішке орайы 3 мыңдай балалар болып келеді. Яғни 18 жасқа дейінгі балалар. Енді жалпы мүгедектігіне байланысты мемлекеттік жәрдемақы ол азаматтың қайда тұрғаны және табысына қарамай төленеді. Ол жәрдемақы мемлекеттен бекітілетін. Сонымен қатар осы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жәрдемақылардың мөлшері бірінші жылдан бастап өседі.
14.5%. Жалпы жыл басына 8.5% өскен болатын, сонда жалпы осы жылы ол 23% өсіптеп отыр. Және сіз дұрыс атап өттіңіз, енді қалада тұрғаннан кейін мүгедектігі бар жандарға енді көрсететін енді емханаларда бар, я толық жабдықталған мамандарда бар, оңалту орталықтарда бар. Енді жаңалықтардың да естіп жатырсыздар, жалпы осы жоқта ақпан айында бізде осы Семей қаласында мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен үлкен оңалту орталығы салынған, 150 орынға арналған осы мүгедектігі бар жандарға, оның ішінде 40 бірінші екінші топтағы ересек адамдар болса, 110 балаларға арналған, яғни мүгедектігі бар. Бұл орталықтың енді көрген адам, көрмеген адамдар да бар, бірақ енді жалпы хабардан көріп жатсыздар, сырттан ақ бағалауға болады, соңғы заманауи жабдықтармен жабдықталған, ішінде барлық ем алуға, сол жерде оңалту түрлерін алуға, жалпы 8 әлеуметтік қызмет түрі көрсетіледі ол жерде. Сол барлық жағдай жасалынған. Енді ауылдағы адамдардың бір несі, ауылдағы қызмет алмай жүрген азаматтарымыз үшін бұл жерде жатып ем алу қарастырылған. Яғни бір айдан 6 айға дейін. Ол үшін жаңағы аудандардағы сіздердің бөлімдеріңізге барып бөлімдеріңізге барады, бөлімнен жолдама алмайды, бұл жерде біріншіден өзінің емделіп жүрген дәрігерінен жолдама алады. Яғни комиссия түрінде қарастырылады ғой, мысалы мүгедектігі бар болса, ол әр адамның өзінің диагнозына сәйкес оңалтуға жата ма, жатпай ма, егер жататын болса, осы біздің орталыққа келіп, бір айдан 6 айға дейін уақытта ем алып, осы қызметтерді ала алады. Сонымен қатар, жалпы біздің облысымызда 18 орталық бар, әлеуметтік қызмет көрсететін, оның 5-і облыстық деп саналады. Енді оның ішінде қарт адамдарға, яғни жалғыз басты қалған, егде жастағы адамдарға арналған 2 орталық бар. Бір психоневрология орталығы бар, 18 жастан асқан, және 2 балаларға арналған орталық бар, бірі Аягөзде, бірі Үржарда. Енді қалған 13-і әрбір ауданда кішігірім орталықтар бар. Енді жаңа бұл жерде осы жалпы әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін толық трансформациялау қарастырылып жатыр. Мақсаты, мысалға, бір орталықтар, сондай үлкен орталық емес, мысалы ауылдық жерде балаларды қамту үшін 10 адамға, 20 адамға арналған орталықтарды ашу көзделіп отыр. Қазір министрлікпен жан басына қаржыландыру механизмі, алгоритмі жасалып жатыр. Бұл жерде тек қана мемлекеттік мекеме емес, сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдар арқылы бұл жұмысты іске асыруға болады. Мысалы, Абай ауданын алатын болсақ, бүгінгі күнде Абай ауданда орталық жоқ. Яғни ол жерге, мысалы, бір қандай да үкіметтік ұйым мен ашамын десе, заң тауып ол жерден, иә, жергілікті атқарушы органдар бір ғимарат тауып берсе, ал жаңағы үкіметтік ұйым өзінің де қаржысын салады ғой. Сонымен, ал біз мемлекет тарапынан оған мемлекеттік государственный заказ дейді ғой, иә, қолдау көрсетеміз. Сол механизмін қазір министрлік атқарып, жаңа жан басына қаржыландыру деп тағы қайталап өтейін, соның алгоритмін жасап жатыр. Ол жұмысты бірінші жылдан бастаймыз. Тағы бір мәселе, мынау жанұясында мүгедек адам болса, оған қарау және жанұя мүшелеріне тартылады ғой, әлеуметтік қызметкер болмаса жаңағы не көмекші ретінде. Оларға енді жәрдемақы да беріле бастады. Жалпы осы жәрдемақыдан кіріс қой енді, сол адамның кірісі, әлеуметтік және зейнетақы жарналарына қатысты қандай да бір өзгерістер бар ма? Иә, бұл жерде түбегейлі өзгеріс болады, ол да бірінші шілдеден басталады. Яғни бірінші топтағы мүгедектігі бар азаматтарға жеке көмекші қарастырылған. Иә, олар бүгінгі күнде біздің облысымызда 900-дей адам ондай жеке көмекші қызмет етіп жатыр. Бірақ осы күнге дейін ол тек қана қызмет ретінде ғана еңбекақы төленіп отырды. Яғни ол жерде не зейнеткерлік, не жаңағы
салық, не жена сақтандыру қорына төлемдер жасалынған жоқ болатын. Енді осы бірінші жылдан бастап республикалық бюджеттің есебінен қосымша қаржы бер, именно осы төлемдерге төлеу үшін көмектерін ақшаның көлемі белгіленді ғой, иә. Енді бұрынғы еңбекақы таза, например, қазір орта есеппен алғанда 260 мың ғой енді. Жоқ, так, 70 мыңнан астам қазір алып отыр. Еңбекақы ол таза қалады өзіне еңбекақы ретінде, ал қосымша жаңағы төлемдер республика бюджеттен берілетін болады. Яғни ол, иә, бүгінгі алып отырған еңбекақысынан жеңіліп қалмайды. Керісінше үстінен оның ертең оның зейнеткерлікке шыққандағысы енді пенсиясына әсер етеді ғой, иә. Тағы бір мәселе, мынау мүгедектігі бар азаматтарға протездер, жаңағы түрлі техникалық құралдар беріледі ғой. Мысалы үшін ауылдағы адамдар тіпті соны бар екенін де білмейді, алмайды. Қалада енді алып жатады. Жалпы осының стандарттарын қайта қарау туралы әр жылдар айтылып қалады. Бұл мәселе қайта қаралды ма? Жаңағы қоларба дейміз отыратын таяқтар болсын, азаматтың жаңа жеке қажеттілігіне сәйкес келуі және сапалы болу мәселесі қалай қарастырылған? Иә, өздеріңіз так 2021 жылдан бастап әлеуметтік портал деген енгізілген болатын. Яғни әрбір мүгедектігі бар жан өзіне қажетті құралдарын өзі осы портал арқылы таңдап алады. Біріншіден бұл мемлекеттік сатып алулары арқылы жүзеге асып отырды ғой. Яғни конкурстар арқылы ол ұзақ мерзімді уақыт алады. Сол 21 жылдан бастап әрбір қажет ететін өзіне құралдарын осы портал арқылы таңдап қажетті мердігермен жұмыс істеп өздері алып отырған болатын. Енді бүгінгі күнде осы алатын құрал жабдықтардың жалпы өзінің несін саралай келе көптеген азаматтардан өтініштер түсіп жатыр. Мысалы кресло, бір алған креслосы негізі олар әр уақытына байланысты 3 жылдан 5 жылға дейін аралықта беріледі, соған жетпей қалып сынып қалып жатады. Алған немесе там жүргектер алады, онда несі ұнатпай жатады. Ондай жағдайда мүгедектігі бар жандар сол портал арқылы осы жылдан енгізіледі, өзінің өтініштерін қалдырады. Например, мынандай да бір мердігер осындай маған қоларба берген еді, оның берген сапасы төмен деп. Яғни ол мердігерді комиссия қарайды да, егер ол уақыт беріледі қайтадан ауыстыруға, немесе ондай бұзушылықтар қайталанып жатса, ол кісіні ол порталдан алып тастайды. Содан кейін министрлікпен қазір жұмыс тобы құрылған. Олар жалпы енді заман бір уақытта тұрмайды ғой, жаңа технологиялар шығып жатыр, жаңа протездер шығып жатыр. Солардың бәрін саралап қазір комиссия қарастырып жатыр. Сапаға мән беріп жатыр. Иә, сапаға мән. Иә, жаңа неше түрлі заманауи протездер шығып жатыр. Бұрынғы енді кезден қалғандар, қазір жастар өкінішке орай көбі мүгедектік алып жатыр. Иә, олар жүгіргілер келеді ертең күнделікті өмірде. Әрбір жан сияқты бірдей қызмет алғылар келеді. Сондай сапа жағынан қайтадан қарастырылып жатыр. Айнар Оралқызы, тағы бір мәселе, мысалы үшін мемлекет басшысы жалпыға ортақ жұмыспен қамту туралы тапсырма берген болатын. Енді біз қазір өте қатты қуаныштымыз, облысымыз өз алдына жеке құрылды. Бұрын ол біздің өңірде жұмыссыздар саны көптігімен ерекшеленетін. Соған орай ағымдағы жылы өңірлік жұмыспен қамту картасы жасалды ма? Қанша адамды жұмыспен қамту мәселесін шешпекшісіз? Енді сондай бар ма? Иә, бүгінгі күнде қаңтар айында осы өңірлік жұмыспен қамту картасы бекітілді облыс әкімінің қолымен. Жалпы осы жылы 25 мың адамды жұмыспен қамту көзделген. Ол қалай, ненің есебінен жұмыспен қамтылады? Ол жаңағы әркім өз бірінші 11 мыңдай ол, яғни әртүрлі жеке кәсіпкерлер өз жұмыстарын ашу арқылы және уақытылы субсидияланатын жұмыс орындары, және мемлекет тарапынан төленетін, иә, мысалы
общественная работа, жаңа, жастар практикасы, көмөш жас деген проектлер осы арқылы қамтылатын болады. Сонымен қатар бүгінгі күнде еңбек биржасында тұрған бос жұмыс орындары мен адамдарды қамту арқылы жүзеге асатын болады. Және берілетін гранттар бар, осы жылы 204 грант қарастырылған. Сонымен қатар, өздеріңіз білесіздер, осы мемлекет басшысының тапсырмасымен жастарға, жастардың бизнесін қолдау аясында 5 миллионға дейін кредит беру басталды. Бүгін бірінші комиссияның отырысы болады. Бүгінде бұл аграрлық несие корпорациясына құжаттарын тапсырады жастар, яғни жас мөлшері 21-35 жас аралығындағы жастар. Олар өздерінің бизнестерін жаңа бизнес ашам десе, немесе бар бизнесін одан ары ұлғайтамын десе, осы микрокредит арқылы жұмыстарын жасауға болады. Айнұрғызы, енді айналдырған жарты сағаттың ішінде мынау Ертіс пен Емілдің аумағы аралығындағы бүкіл елді әлеуметтік жағынан қамту мәселесін айтып тауысу мүмкін емес, жасыратын жоқ. Бірақ мынау алдағы уақытта өз күшіне енетін әлеуметтік кодекс туралы жан-жақты айтып өттіңіз. Сол үшін көрермендердің атынан да алғыс айтамын. Жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Енді әлеуметтік жағынан қамсыздандыру мәселелері шешілсе, біздің азаматтарымызға да жақсы болады деп ойлаймын. Істеріңізге береке берсін. Құрметті ағайын, осымен кезекті хабарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.